Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы үкіметке карантин талаптарын күшейтуге байланысты үндеу жолдады. Партия денсаулық сақтау басқармалары ауқымды деңгейде таралған коронавирус инфекциясымен күресе алмай отыр деген пікірде. Өңірлерде науқастарды қабылдайтын ауруханаларда орын тапшы және әлеуметтік желілерде жеке қорғаныш заттарының тапшылығы жазылып жатыр. Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласында ұзын сонар кезек бар. Сол себепті біздер 17 маусымда депутаттық сауал жолдап, 21 маусымда үндеуді жарияладық. Ақжол партиясы үкіметке мынандай ұсыныстарын жолда отыр. Яғни барлық науқастарды ауруханаға жатқызып, керек болса барлық стационар мен мобильді әскери бөлімшелерді қолданып, орын тапшы болса қосымша спорт зал, көрме залдар мен барлық алтын сандарды провизорлық стационарға жабдықтап, қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз ету және ешбір симптомсыз инфекцияны жұқтырып алған науқастарды емдеуге арналған ережені қайта қарап шығуға шақырады. Ақжолдықтардың ойынша ауру белгі жоқ науқастар вирустың таралуына бірден-бір себепкер болып отыр. Сондай-ақ депутаттар антимонополия қызметі коронавирус тесттердің бағасын бақылап, бәсекелестікке жол ашып, осы нарыққа өзге медицина мекемелерін тартуға мүмкіндік жасауды сұрайды. Біздер кадр тапшылығы мәселесін бұлай жоюды ұсынып отырмыз. Яғни медициналық мамандықта оқу жатқан студенттерді жұмылдыруға жет, және медициналық білім бар волонтерлардың да көмегі аса қажет. Оларға жеке қорғаныш заттарымен лайықты жалақы төленуі тиіс. Бүгінгі қаржылық жағдайда көптеген адам медицина саласында жұмыс жасайды деп ойлаймын. Естеріңізге сала кетейік, Қазақстанда 17 мың адам індетті жұқтырып алып, 9 мың науқаста ешбір ауру белгілері байқалмай отыр. 11 мың адам сырқатын жеңіп ауруынан айыққан. 100-ден астам адам аурудың кесірінен көз жұмды. Ажар Хамитова, Александр Грабарев, ТДК Ақ Рейк телеарнасы.